1942 жылы Оралдан 140 медбеке Ұлы Отан соғысына аттанған олар оқ пен оттың арасынан талай адамды аман алып шықты. Ұлы жеңістің 70 жылдығына орай Оралдағы облыстық ауруханада арнайы көрме ашылды. Онда медбекелердің тағдырына қатысты көптеген жәдігерлер қойылған. Олар майдан даласынан жолданған сарайған хаттар мен ескі суреттер және медициналық жабдықтар. Ұлы Отан соғысы кезінде Ақжайық өңірінде жараланғандардағы емдеуге арналған 3 эвакуациялық госпиталь болғанын біреу білсе, біреу білмейді. Атаңызға айналған хирург Константин Тимофеев алғашқы операцияларын осында жасай бастады. Ол зұлым, ол зұлмат соғыс жолдарында Орал госпиталіне түскен мыңнан астам жаралы жауынгердің өмірін аман алып қалды. Батыс Қазақстанда ең алғаш хирургия бөлімін ашқан да сол Тимофеев болатын. 2012 жылы облыстық клиникалық аурухана негізінде денсаулық сақтау қызметкерлеріне арналған арнайы мұражай ашылды. Сол мұражай негізінде біздер бүгін Ұлы Отан соғысы кезінде ерлігімен танылған орта медицина қызметкерлерінің еңбектерін, ерліктерін паш ететін экспозиция ашып отырып, бұл көрме кейінгі толқын інілерге, алдыңғы толқын ағалардан бір үлгі болып табылады.